Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздерге өте дәмді қазіргі мастер-класстарда хит болып жатқан самсаның жасалу жолымен бөлісетін боламын. Бұл самсаны тапсырысқа да жасай берсеңіздер болады. Ендеше видеоны соңына дейін көріп, менімен бірге болыңыздар. Және де менің осындай керемет рецепттерімді жіберіп алмасы үшін арнама тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Самсаның қамырын дайындау үшін бізге қажетті заттар: ұн, суық сары май, айран, сұйық май, мұздай су және тұз. Алдымен ұнымызды илегіштен өткізіп дайындап аламыз және мұздатқыштан шыққан салқын сары майымызды үккіштің көмегімен ұнға ауната отырып өткіземіз. Майымыз морозильникте тұрғандықтан осылай үккіштен өткізгенде жақсылап өтетін болады. Үккіштен өткізіп алғаннан кейін осылай ұн мен майды араластырамыз. Ал енді ұнымыздың ортасын ашып, айран мен сұйық майды құямыз. Мұздай суымызға тұзды салып араластырамыз. Мұздай суымызды ұнға құя отырып, жұмсақтау етіп қамыр илейміз. Міне қамырымызды жұмсақтау етіп илеп болдық. Пакетке салып тоңазытқышқа 1 сағатқа қоямыз. Тоңазытқыштан қамырымызды шығарып, ұн сеуіп өте жұқа етіп жаямыз. Қамырымызды жұқалап жайдық. Енді ерітілген сары майымызды құйып, тегістеп жағамыз. Енді осы жағылған майымыздың үстіне ұн сеуіп шығамыз. Енді қамырымызды тығыздау етіп, рулет сияқты ораймыз. Ал енді оралған қамырымызды пакетке салып, морозильникке 2 сағатқа қоямыз. Самсаның қамырын тоңазытқыштан шығарып, бірнеше бөліктерге бөлеміз. Таразы пайдалансаңыздар да болады. Мен 45-47 граммнан бөліп алдым. Жаюға ыңғайлы болатындай осылай қолыңызбен басып тегістеп аламыз. Қамырымыздың құрамында сары май болғандықтан тез еріп кетеді. Сондықтан алдын ала дайындап алып жаятын бөлігін алып қаламыз, ал қалғанын тоңазытқышқа қоя тұрамыз. Қамырымызды жаюды бастаймыз. Осылай ұн себелеп, оқтаумен қатты баспай сопақтау етіп жаямыз. Салмамызды саламыз. Менде салмасында бұл жерде туралған ет, пияз, тұз және қара бұрыш. Екі шетін осылай жақсылап қысып бекітеміз. Енді самсамызды әдемілеп түйіп шығамыз.
Барлық самсамызды осылай түйіп дайындап алғаннан кейін противенге тізіп шығамыз. Бетіне жұмыртқаның сарысына жарты шай қасық сүт қосып араластырып бетіне жағамыз. Әсемдік үшін беттеріне осылай күнжіт сеуіп шығамыз және 180 градуста алдын ала қызған пеште қызарғанша пісіреміз. Көріп тұрғандарыңыздай біздің самсамыз әп-әдемі болып пісіп шықты. Дәмі де өте керемет. Сіздерге дайындап көруге кеңес беремін. Егер менің видео рецепттерім ұнаған болса, арнама міндетті түрде тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Алда да түрлі рецепттер шығатын болады.